енді әрі қарай бұл жаласына рухани жалғану дегенді қазір осы бізде қазақта ғана бар, бұл алты алаш деп атайды. Яғни атадан алты отырғанымызды, алты алаш, біз алты алашты аламыз да, біз ұруға неған дұрыс, енді ұрудың ішінде ол енді негізгі руларды жіктеген, бірақ ол ұрумен емес, бұл біздің мынау пайғамбарлармен байланысты. Алты алашқа жататын ол Сүлеймен пайғамбар, Қиса пайғамбар, Қиса елші бар, Дәуіт пайғамбар бар, Мұса пайғамбар бар. Осы негізгі алты пайғамбар арқылы біз алты алаштық, біз қуатқа жағанамыз. Бұны рухани бір-бірімізге қуат берудің ең үлкен осы тәсілі қазақ халқында бар. Сондықтан атадан алтау туған деп айтамыз, айтқанда осы алты алашқа жалғанғандық. Енді анадан төртеу туған деген ол жандық тұрғыда жалғану. Енді оның тағы енді біздің дүниелік тұрғыда бір байланыс бар. Біз жандық тұрғыда осындай бір-бірімізбен туысқандық. Мына рухани неке дейді, рухани неке болады. Осында біз мына дүниелік неке болады. Дүниелік неке ол бір еркекке төрт әйел, яғни осы төрт жүйені кезінде ескерген. Бірақ оны қазіргі кезде осы діншілер, мына дінді жолында жүрген басқа осы өз ауқаттылардың бәрі өздерінің кімді жақсы көреді, немесе әйелінің таңдағанымен, бәйбішені таңдағанымен олардың бәрі дұрыс емес. Оның бәрі тылсымның байланысымен, тылсымның әруақтың айдауыменен, Құдайдың жобасымен болу керек. Себебі бізде тұқымымызда қандай нәрсе жетіспейді, қандай нәрсе артық бөлісу керек, оны біз ешқашан да оны бөлшектілемейміз. Оны көктен бақылап тұрған жұлдыздар арқылы біздің ата бабалар уақыттары оны жоғары дәреже әуелілер шешеді. Солар ұсынады алланың алдына, мінекей мынандай болып. Сондықтан бұндай жағдайда қазір осы халықтың да осы ата жолы бұдан үлгі көрсету керек. Бірақ қазір ол оңай емес, өйткені біздің ата жолында ақ тұрсын қарларымыздың өзі білімдері де былай жалпы рухани көп өте төмен. Біздің талай енді шәкірттерімізді қарап отырсам, мен қазір біраз уақыт өткеннен кейін сол шәкірттердің мінездеріне, сол шәкірттердің мына қасиеттерінің ішінде алла тағала солай бір бірімен қосып отыр екен, бірақ соның көбісі жоғалтып алды. Сол жоғалтып алып тоқтап қалғанын көріп, қазір біздің осы Алматыдағы тобымыз менің әйеліммен байланысты, сол құдам болды десең, қарлығаш болды, ана бақыт деген аққулар болып, осы жақсы сондай бір шығаруға тырыстық. Қазір де енді бір шамалы өзара бірге байланысып тұрадыдар, бірақ бұл жердегі әбіліс араға түсті, арадағы шепті менің әйелі арқылы сол үзуге тырысты. Білмеймін, үзілді ма үзілмеді ма, ол енді құдайдың қолында. Сосын амал жоқ, олардың бәрі неге осы жаңағы сол қалды өтікі дұрыс, тоқ көргендікі дұрыс емес деген пәтуа шығарды. Бұрын көрдің ба, бізбен арамыз қазір мүлде азырап қалды. Әйтпесе солар арқылы осы астынан жалғану керек. Солардың меңгерген қандамай қасиеттерін, маңдай көзі ашық, соның бәрі бізде ол тәжірибеде болыпты, бірақ біз оны өз тұрғында бағалай алмаппыз. Енді оның бәрін қайтадан басынан бастағанмен де, бірақ рухани тұрғыда осы жердегі аққулар соларға жалғанды, соларға өйткені тез меңгеріп кетті. Осында бір аққуымызды дайындадық, сол арқылы мынау ел биліктің, мына дінші қауымдар сырттай білмеген мына рухани дәрежелерін оны сайтта жарияладым. Яғни енді айналып келгенде құрым бүкіл біздің барлық бір бірімізді тексеріп, бір бірімізді Құдайдың әділдігіне жүгіну, ол Құран арқылы осындай алыстан сырқат белгісін қоятын аққу сұңқарлар дайындау. Яғни қазір жалған тұрғандар бар, негізінде ол тоғызы жалған тұр дейді, бірақ соның ішінде амал қылып істеп жатқан бір үшеу төртеуі ғана. Сол тоғыздың ар жағында тағы он үш тұр дейді. Міне осындай қалар екен, олар бұл сан енді осыдан бір ай, екі ай бұрынғы деректер ол өзгере береді. Ай сайын, күн сайын әртүрлі жағдай бола береді. Өзгерсе қарсылықта болып жоғалып кетуі де мүмкін, көбеюі де мүмкін. Ол біз оған ақылымыз жетпейді. Сонымен мына Құран арқылы біз тексеруден қазір осы тәжірибесіне алды, қандай да бір бізге енді рухани дәрежесін, мейлі қан ол сопы болсын, ол тақы болсын, менің құрбанның ишанның да мына несін тексерттім, іштерімде тазалық жоқ, рухани ақыл ошақтарының бәрі былғанған. Бірақ енді соны тексеретін бұл тағы қарама қарсылық пайда болуы мүмкін. Оны тексеретін аққуларды кем дегенде біз мынау 90 адамға сырқат
сұхат белгісін қойдырып, соны тәжірибеден өткіземіз. Соның дәлдігін тексереміз. Әлдеде ол 40%, 50% көтерілуі, 99%-ға жеткен кезде бар. Біз сол кез келген адам сырттай сұхат белгісін қоюға және ол онымен қатар сол сұхат қойған белгілер, сол ақуылдың, сұңқардың қойған белгісімен сол адам рухани тазару керек, сол жетістікке жетісу керек. Ол да тәжірибеден өтеді. Осындай тәжірибеден талай нәрсені өткізіп жатырмын, бірақ ол өзіміз арамызда қалмады. Бірақ оны Құранға жалғануға кез келген осы мына ақылданған адам болса ашылған ақылдардың, сұңқарлардың кез келген жалғана алмайды. Оның мен өзім тәжірибеден өткенім, бір ақылымыз келді. Осында үш ай жатты, үш ай жатып, тіптен маңдай өзін ашу мүмкін болмады. Енді ол енді күйеуінен ажырасып кеткен, бала тәрбиесін қанша айтқанмен бір екеуміздің арамызда не жоқ, шешіліп ешқандай салмай тұрады. Бұл жерде не? Бұл жерде мына әйел адамның сол ең алдында ақталу керек, мейлі өзінің шын сырын айту керек. Сол кезде мысалы біз сол енді бұл христиандық неде болған кезінде мына шіркеуге барады, шіркеуге барып сол шіркеудің сол поғына, соның шіркеу қызметшісіне соған өзінің адам өлтірді ма, басына зина жасады ма, қандай не жасады, соны ашқын айтып осындай күнә жасады, я бұл күнәден ақталу керек. Осындай жағдай мынау қазір ата жолында да болу керек. Сондай өзі бір біріне сеніп ақталып сырын айтып отырғанда ғана жағдайда ғана мына осы рухани байланыс болады. Міндетті түрде оның күйеуі болу, міндетті түрде оның не сонымен болған рухани жетілген адам, мысалы мен біреудің айтқан екінші адам ол қақым жоқ, ондай жағдайда мен өзім алла тағаланың жазасын алып, мен өзім көп нәрсені жоғалтып аламын. Осындай еркектер болу керек. Сондықтан көп жағдайда әрине әйелі еркегін күйеуінің алдында ақталған дұрыс қой, егер күйеу рухани дәрежеге биік жетілген құранмен жалғанып тұрған болса. Ал егер ондай болмағанда не істейді? Ондай болғанда міндетті түрде осындай біз арамыздан сондай саналы осындай жетілген еркектерді, арлы еркектерді дайындау болды да осы күн тәртібінде тұр. Осындай жағдайда ғана мен енді ешқандай сырын ашпады, оның ішінде көп жасырған нәрсе болған бардым, сонымен ол сол маңдай өзі ашылмады, құранға да жалғанылмады, ол бірақ тазартты да сонымен әйтеуір жұмысын дұрысталып кетті. Артынан қараса кейін көшеде көргендер айтады, баяғы қалпына кеткен орамалды кәдімгі орай салған, бетіне бескейлі краскін жағып алған, боян осын етек қысқарған, осындай жағдайға қайтадан түсіп дейді. Міне осындай бізде осы арамыздағы тәжірибелерден екінші жағынан осының мына арамызда болды, кейбір аққулардың өздері алыстан хат арқылы не арқылы өзінің өмірін айтып, осындай мен қателіктер жібердім, осындай күнә жасадым деп сөйтіп мына құранне ақталып жалғанып кетіп жатыр. Міне бұл іштегі мына сырды тарқатудың өзінде де мән бар. Көбісі осыны мына құдай көріп тұрғанды, енді сол құдайдың жақындаған, құдайдың адамын жасыруға болмайды деген, яғни құдай патшалығын дөрсетін сол құдай адамдарын біз дайындау, құдайдың алланың досына жақын адамдар, оны бұрын пір деген, яғни бұрынғы заманда бұрында болған әулиелердің алдында бар ақталған бір осындай бір тәмсіл бар. Екі әйел дейді, бір әулиеге барыпты, алыпты, енді сондай ақталуға барған екен. Сонда бір әйел айтты, мен өмір бойы ештеңе күнә жасаған жоқпын депті да, ештеңем жоқ, қайтатын ештеңем жоқ деп. Екінші әйел айтты, жоқ, менің күнәм таудай депті, мен айта берсем жасамаған нәрсем жоқ, мен күнәлімін деп. Сосын онда депті, екеуің далаға шығыңдар депті, сен дейді анау сондай үлкен бір тасты алып кел депті, күнә жасадым дегенде. Мына үлкен тасты алып кел, мына дорбаны толтырып. Екіншісін айтып, сен енді күнә жасаған жоқсың, сенің бәрі әшейін майда күнәрапа қателіктер, ол енді пенде басы болады, сен ана дорбаны толтырып сондай майда тастарды алып кел депті. Жарайды депті, екеуі шығып даладан алған, енді күнә жасадым деп тұрған ол оңай ғой, сол тасын алып келіп қойыпты, анау бір дорба тасын әкеліп қойыпты, сонымен айтты, енді осылар өздерінің орнына қайтып апарып қойыңдар деп. Сонда екеуі шығып кеткен, анау бір таста орнына деген оңай ғой, апарып орнын қойып қайтып келіпті, енді сен ақталдың депті. Міне сен ақталдың өйткені сен не күнә жасадың, сен орнын біліп тұрсың оны. Ал ана екіншісін айтты, мен таба алмадым депті, қай жерін аламын, майда тасын қайдан білемін оның бәрін деп көп қойды. Енді сенің мінекей осында не жасағаныңды бәрін ұмытып қалдың, сен тозақтық боласың депті.
бұның өзінде де үлкен бір артында ғұламалық бар. Осындай ақталу дегеннің өзінде де үлкен бір сыр бар. Оның бәрі енді біз енді оны қазір мен тек қана өзім бір тәжірибемнен өткенді ғана айтып отырмын. Әйтпесе бұл енді қаншама қасиетті болса, ол аралында қаншама оқиғалар болады. Тек негізгі мен жобасын ғана айтып жүрмін, алдында ол амалдардың өзі әрі қарай әркім дайын жетелену керек. Сондықтан осындай енді өзара сырын жасырмайтын айтып отыратын осындай ақылдарымыз бар. Олар жақсы көтеріліп келе жатыр. Көрген аяндарында болсын деймін, қандай болсын ол жасырмай айтып отырады. Осындай ең бірін оны шешу қалай болады деп. Мұның енді ал аянды еркектен аянын көрген түсін жасыру, оның артында ол перілікке жалғаны болады. Мен өзіме әйелімді өзі айтамын, сен түс көресің көз десем, ой көріп жатырмыз ғой дейді. Ана көп әйелдер не істейді, өздері көреді де өздерінің ыңғайына қарай жорғалады да, көрдің бе не, ол орындалады. Ана көрдің бе, қалай сен көріп жатырсың деп, сондай сезім сөйте сөйледі да. Сол жаман жұрттың жамандығын көрсете бастайды. Ол жұрттың бұны мына шариғат бойынша жалпы не болса, аруақтар ешкімнің жамандығын көрсетпей оны араға отырсамайды. Сосын осында кете береді. Осындай бір шәкіртімізде де болды. Ол бір қызмет жасап жүріп, мысалы айтты, маған келіп аруаққа екі рет айтты, мана ар жаз финполға бер деп айтты, аналарың ішіп жегенін айтты деп. Сосын мен ар жаздым, ақында сөйтіп жүрді, оны бастықтар біліп қойды, жұмыстан қуылды. Сонда оны перілікке жалғанып кетті, ана дұрыс тамақ несін ұстанбады, дұрыс нені, соны перілікке жалғанып кетті, сол шайтанның айтқанын сөйтіп айдап салды өзіне өзі. Әйтпесе біреудің үстінен ар жазып, біреудің үстінен неғылып, ол Құдай өз беретін жазасын, ол пенделерге жазалаттырмайды. Құдай оның жазасын қалай біледі, кім арқылы береді, ол Құдайдың ісі. Сондықтан оны мына бір қылмысты көргеннің өзінде де соған біреу зина жасап жатыр екен, мен көріп едім деп елге таратып оған куә болу керек мінекей. Қазіргі жағдайда куә болған, мысалы бір неге бір еркектің куәсіне екі әйелдің куәсі теңдей. Яғни бір еркектің берген куәлігін екі әйел болады. Мысалы зина жасады ма, сол екі еркектің куәсі болу керек, екі еркек куә болу керек. Ал ол табылмады ма, ол дерек растық, мейлі ол сол болған жағдайын көріп растық жатпайды. Ал соған қарамай таратқаннан ол күнә болады. Осындай жағдайлар көп. Қазір енді жаңағы алдындағы тақырып, бір әйелді жамандамасын, бір ұлт екінші ұлтты жамандамасын дегеннің өзінде де біреу жамандау арқылы біз соның жамандығын аламыз, біз соның күнәсіне ортақтасамыз, яғни оны жеңілдетеміз мінекей. Сондықтан қазір Алла тағаланың бұл дәуірге маған бір нығмет шығып, мен жамандайтындар көп, білмей естімей көрмейді ғой, тоқ берген сондай дейді да, қазір бүкіл ата жолында осындай әңгіме таратып жүрді. Соның бір көбісі өзіміздің шәкірттеріміз, өзіміздің кешімізде қатарда жүргендер солар таратушылар. Сонан кейінгі тағы бір нәрсе, оны мына шайтандық не, бұрын бұл мүмкін арақ ішкен шығар, мүмкін бір күнә жасаған шығар, мүмкін сондай. Соны баяғы заманда ол сондай еді ғой. Ол қалай адам болып кетті, ол қасиетті болып кетті, сөйтіп жүрді, ол сондай жұртқа ақыл айта ма деген. Кәдімгі соны естиді да дейді да теріс айналады. Қазіргі бұл жағдайда көп жағдайда мына құранның үні, осы құраннан кім дерек алады, яғни сырқат белгісі болады, қай жерде тазалық бар, сол арқылы жалғануды іздеудің орнына еркектер не істейді? Қазір көп еркектер қатын мінезді болып алған, кәдімгі қай жерде көп мақтау естісе, қай жерде бір айналайын естісе, қай жерде өзінің сезіміне, өзінің мына тұрмысына лайық болатын болса, сол жерді іздеп кетіп жатыр мінекей. Солар қазір мына жалған батаның, мына әйелдердің осы үстемдігіне өзі деме беріп жатыр. Бұндай жағдай мінекей қазір мына кезінде ағадан деп аталды ғой Зейнеп, бүкіл қаншама еркектер қаншама қалып соңына ерді, ал солар қайда кетті? Бұл кезінде ескертті, қатын бастаған көш тозады деді. Ал солардың бәрі орда ашты, бүкіл соны қазір біз ата жолын қазір енді соны қайталап жатырмыз. Ал сен әруақпен сөйлейсің болды деп, тек қана мына ақылдың ғана несі ғана қазір мөрі ашуға мүмкіндік бар. Олардың бәрі өтірік, жалған, шынымен жалған. Қайта оларды көбірек тазарту керек, әбден сіңіріп жіберген бойларына. Сондай осы мына нәзипа деген тағы осындайлар өздерін көшбасшымыз болып еркектерді басқарып жатыр. Бірақ соңында қаншама салпақты еркектер жүр, оның бәрі арты оның жамандықпен аяқталатыны
заңдылық ол тарихта дәлелденіп жатса да әлі де соны доғаратын емес. Осы жағдай осындай. Өз басымда да мұнда келгенде көп сынақ болды, талай еркектер келді. Оларға біз енді төктемен өтінішті айттым, сендер кердің ұмытып та қалайық, ең болса сіздердің келіп сендер сол үлгіні тәрбиені алып келіп әрі қарай жалғастырсыз деді. Жоқ, мен батамен жүремін дейді. Көбінесе мына еркектердің бәрі сол етек басты болған әйелдерден, кешегі бір келген әйелдерден мына қорқады айтқан, ой қарғыс өтіп кетеді деп. Шынында ол рас, енді қазір мынау ақыл болып қасиетті болып жүргендердің тілдері жаман, тілі тиеді, осының оны еркектерсіз, өйткені өздері әлсіз. Бұндай жағдай менің өзім басымда да болды. Әлсіз болғаннан кейін солар солай еркектерді қорқытып ұстайды мінекей. Ол да періліктің үлкен бір тәсілі. Еркектер сонда әйелдерден қазір қорқады, анау қасиетті ақылыма оны тіл тиіп кетеді, оны айтқан мен мына жұмысымды бітіріп барамын, бірне оны. Бұл қорқыныштан оп оңай шығатын жол бар екен, ол үшін өзі құдайға жақындау екен. Мына бой ұрпағының бәрін таза ұстасаң, ешқандай әйел еркекті жеңе алмайтын, оны бірақ қазір көп еркектер түсінбейді. Мен өз басымда болған бір жағдай болды. Ол жағдай ауылдың кезінде осы зиратта бес атаға жарап жамбыл атаның басында отырсақ, артымыздан бір топ біздің үстімізге кіріп кетті. Сөйтсем менің алдымда отырып алып талтайып шалбар киген қыз, кәдімгі басым кішкентай шүберекпен не алсам бұтында шалбар үстінде. Сосын енді аман жоқ, мен құран бастап кеттім, оқып болдым да қана үлкен еркектерге айттым, мына жезөкшенің киімімен неге зираттарды жүрсіңдер дедім де. Мына үстіндегі жезөкшенің киімі ғой, бұны қабылдаймын. Көкіл сендердің барлығыңда мына қазір дұғаларыңды енді бәрін осы терістіп жатыр, араларың кіріп неге киіндіріп алып келмедіңдер деп. Сөйтіп нұрғиса атаның басына құран алсын, бір әйелге айқайлап тұр артынан, құранды ол шаруасы жоқ, мынаған кім құран оқытып жатқан деп. Қарасам енді үлкен деп әйел екен. Сосын не болды деп, сен менің қызым неге жезөкше деп айтасың дейді. Мен жезөкше деп айтқан жоқпын, мен жезөкшенің киімі деп айттым. Сондай қазақта 267 сөз бар, әйел адамға мына арсыздығына байланысты айтылған десем тыңдайтын емес. Мен қарғысам ата жолынан сені шығарып саламын деген неше рет қарғыстар кетті. Сосын қарап тұрмын, анда айтыңқыра деп, әлде де көбірек айтыңқыра деп, осы керек маған деп. Сонымен үйге келгеннен кейін естіғанымыз батасты, киелі ауыздың несі айтқан сөз аңдайтындары бар, үйден шықпа зікір салып бір жетіп отыр едім. Сонымен бір зікір салып мен бір жетіп отырдым, үйден енді онсыз да үйден шықпаймын. Сонымен кейіннен естідім, бір әйел сені сарыбай атаның басында, бір сарыбай атымда бір әйел жоқ, мен бір кісімен кездесуім керек деп іздедім деп, кейін керуендердің бәрінен сұрап деп. Мен түсіндім, солай да сөйледі. Кейіннен бұның бәрі ұмытылып кетті. Екі үш ай өткеннен кейін қоңырау легі бар, бас сол жерде тоқтайтын бір тоқтамыс ауылы бар, сол жерде бір шопырлардың өздерінің бір тоқтайтын бір несі бар. Сол кезде тоқтап бәрі жиналып тұрғанын қарасам, жәнелді көзім шалып қалып отыр екен. Оңаша бет аузының бәрі, еттерінің бәрі көзіне дейін салбырап түсіп кетті. Мен ананың түріне көріп шынында қорқып кеттім. Іштей жалбарып сұрадым, менің ешқандай тілім тиген жоқ, кінә менен болған жоқ деп. Міне сонда ол не, ол әйелге бұрынғы жұрттың бәрін, еркектерге қалған қарғыстарын бәрін жинап алды да мені себеп шығылды, әйтеуір сонымен қайтарып берді. Сондайлардың тәубесіне келтіретін жазалаушылық қасиетті меңгеру керек еркектер. Мейлі әйел болсын, мейлі басқа болсын, бұл ата жолының бір қағидасының бірі болса. Яғни сен өзің ішіңді осындай ойың сөзің тұр, осы рухани құран не жалған дәрежені меңгерсең, сонан кейін саған өзі көрсетеді, жазалаушылық қасиет дейді. Яғни сенің сөзің арқылы сөзің қабыл болады, кезінде ағылда болып алған айтқан сөзің бәрі қабыл болып кетеді. Осы ағылдық қасиет мінекей жалғанып, осындай жағдай маған аян менен ескертті. Енді сенде жазалаушылық қасиет берілді деп. Сосын мен енді не нәрсені болсын тәжірибеден өткізу, бұл менің бір ешқандай бір не болсын, мен енді осылай бір бала кезден қалыптаспағанда деп, қалай да соны сол түбіне жету керек, соны білу керек деп. Сонымен бұны енді тәжірибеден өткізіппен сол кезде бәрі қашатын, мына ата жол қудаланды. Барлық жерде де ата жол сұраттан бір әңгіме айту мүмкін емес. Мен сайттарға кіріп осы ата жолдың уағыздарын өлеңменен, түрлі жағдайменен неғыламын, бар кеп жүздеген адам деп жабылатын, біреулер қарғайтын, біреулер неше түрін боқтайтын, я болмаса соттатамын деп қорқытатын. Солардың бәріне мен әумин деп жауап беретінмін, ал көріп ойыңдар.
соның бәрін маған қарыстар жоқ. Болмаса өздерінің қайтып барады деп. Сөйтіп-сөйтіп ақырын болмағаннан кейін, кәнігі мен мына әруақтармен атып өтті деп, сондай айтамын, кейіннен оған мен тыйым салды, сөйтсем олардың бәрі дұрыс емес. Бұның бәрі сен иманыңды жоғалтасың деп, жинаған иманыңды, қайта иман тұра деп. Қайта сонан кейін бар сөз өзгертті, біреу боқтап атса, біреу не атса, Алла тағала саған иман берсін. Осымен. Осын енді естіп Алла тағала болсын. Өзің сынағың жеңілдің иман берсін дейміз де қоямыз деп. Бұл да өткен тәжірибе, сондықтан сіздерге оны қайталаудың қажеті жоқ. Ондай бір қасиеттер беріліп жатса, мен сөзім айтқаным қабыл болып кетеді емес. Айтамын, жақсылық айтып көріп өткен иманын жоғалтып аласың да жинап алған айналғанды. Кейіннен оның бәрі өзің сол ұрпақтарың зардап шегеді. Сонан кейін осындай енді бұл бұны тыйым салу емес, бұл енді айналғанда мына көбісіне осы бұл да бір сынап, бұл енді рухани соғысу керек. Яғни ата жолында осындай жазалаушылық қасиетке жеткен, мейлі әйел болсын, ол әйелдердің арасында да бар. Осылар енді жақсы сөз айтып, ата жолының осы насихатын айтып, қазір соғысу керек еді, бірақ көбісі біліп алады да, мен оқып алдым, білімдім дейді, мен керемет болдым дейді, келген атап жалпы мына халықтың алдына шығып осынша жоқ мінекей, міне осыны жоғалтып алды. Бұны меңгермейінше, сен бұл кезеңнен өтпейінше, ол келесі кезеңге қарай жалғаны мүмкін емес. Бұл да бір көпір. Сондықтан қазір оны осындай жағдай, егер де ата жолында жүздеген осындай шығармашыл топ сайттардың бетінде осындай егер де рухани ақпараттық түрде Алла жолында соғысатын болса, көп біздің канал қазір өздерінің керемет болып жүргендерін бастарын сынақ түсіреді. Алла тағаланың жазалаушы өзі үкім түсіреді. Біз тіптен мына жалпы қарапайым ғой, білімді қауым мына ел биліктерде оқыған жеңетін құдірет те хикмет те осы ата жолында тұр. Бірақ оны меңгеру үшін әрине бізде бір жүйемен жалғанып тұрмыз. Бәріміз осы бір жүйеде тұрмыз керек, бір ақпараттық деңгейге шығуымыз керек. Осы ақпарат қазір үшінші кезең дейді. Үшінші кезеңге дайындап жатырмыз. Бұл жағынан да маған сұрақтар көп қойылып жатыр. Осы үшінші кезеңден кейін ары жағында екінші кезеңге өтуге болады. Осы үшінші кезеңге келіп аяқтың соны толық меңгерген үшінші кезең осы Алматыда осы бұрынғы топ еді, бірақ олар енді тоқтап қалды, қайта келінше ажырап жатқандар бар арасында. Енді үшінші кезеңге жалған мына Қызылордада жақсы жалғанып жатыр қазір. Әрі қарай білмеймін қанша пенде жалғанатын, қанша ақ болсын қарындалар, әрі қарай біз осы үшінші кезең толық бір тарқатып алғаннан кейін барлық облыстарда, барлық ауыл мекендерде осы үш кезеңге жалғанған, яғни Құран үнімен, ол төртінші жылмен байланысты Құран үнімен оған кез келген адамға сырқат белгісін қойдым, сол арқылы ғана ордалар жұмыс істеу керек. Сол арқылы ғана сонда Алланың әділдігі дәлелденеді. Біз осы арқылы соғыс ашуымыз керек. Кез келген пендені ішкі рухани жағын ашып көрсете алуымыз керек та. Осындай ашып өткен өзі мына ұрлықта, балықта, жаманшылықта өзін өзі жоғалып кетеді. Біз кез келген ауылда, кез келген осы Құран арқылы сұрау арқылы, ол қазір біз бір жерден сұрап жатырмыз, өйткені бұның кеңістігі аз. Әр ауылда өзінің әр әулиелік жүйелері болады, өзінің мына ақпараттық жүйесі болады, әр ауылда әр болса өзінің сондай орындар ашылып кеңдей берсек, біз мына Құдайдың әділдігін халықтың арасына таратушы болып біз қызмет жасаймыз. Міне бұл осы жағы қазір кемістік болып жатыр. Бірақ енді бұған айналып келгенде, бірінші осы ата жолының өзінің ішінен қарсылық. Осылар өздері жібергісі келмейді, өйткені олар бұрынғы жинаған абыройларынан айырылғысы келмейді, бұрынғы жинаған беделдерін тастап сонан айырылса адам болмайтындар, қателіктерін мойындағысы келмейді. Осыны жасап мынау алдыңғы топта тұрған, мынау кезінде ауылдың қасында жүрген, ауылдың жары болған, жұбайы болғандар солар мінекей бірінші кедергі саған. Олардың іштерін мына сырттан ақтарып көрсең, сырттай қарап көрсең, іштерінің бәрі алаңсыз, мүмкін емес. Шәкәрімді атамызған маған сойып көрсетті, молданы сойып көрсетті, имамын сойып кетті, мына маған деп Шәкәрім атаның өліндегі қазір осы жағдай білуі. Біз де сол сырттай рухани түрде сойып ішін қарап рабымыз көрсетсе, ішінде сонда адам қорқады. Олар тіптен кәдімгі іштеріне барлық нәрсені тығып жинап алған, сөйтіп жүр, енді сөйтіп жүр, халыққа бата алып беріп жатыр, халыққа не болады. Осы мына жаңадан ашылып жатыр дегендердің өзінің бәрі қарап жатыр, іштерін ақтарып көрсең тіптен шошып кетесің. Онан гөрі қайта мына намаз оқып былай әйтеуір масхабшы болып жүрген,
мына тарихат жолының әлде қайда жоғарыдан біздің ата жолымыз қазір бата беріп жүргендерден олар жоғары тұр. Бірақ керінше біз жоғартуымыз керек еді. Біздің елдеріміз әрине ол қазір біздің шәкірттеріміз қос бір жүйеге жалғанып жатқандардың бәрі ол әлде қайда бірін-бірін тақсатып жатыр. Мен өзім қайта айтып өзімді сұратып отырамын. Мен рухани жағдайым қалай, қандай қателігім бар деп соны орындап әр тексерем. Маған сырқат белгісін қойған адамды мен сол ақылды мен солай тексеремін. Соны амалын орындаймын. Дұрыс па, бұрыс емес па? Егер де сол дұрыс болатын болса, дұрыс мен сол өзім сезінетін болсам, жағдайым дұрысталатын болса, келесі біреуге тағы тексертемін. Ол кезде яғни ол ақыл дұрыс жолда келе жатыр деген. Яғни әркім осындай биіктік тұрғысында өзін тексеру керек. Бірақ көбісі енді қазіргі ізденіп жүргендер өздері төмен тұр. Сөйтеді де оларға тек дайын бәрібір керемет, мына біз қазір осыны айтып жатырмыз ғой, енді ізденіп кетеді. Олардың бәріне өзінің жағдайына қарамай оларға керемет бір жоғары бір кәрімет болып кету керек та соған жалғану керек. Ол өзінің әлі мына шариғаты да дұрыс емес, ішін тазалығы да әлдеқайда төменген жоқ, ол оңалдың оңымен санаспайды. Алады да оларға жоғарғы дәреже кәдімгі бір әулиеліктің бір сондай жоғары дәреже сондай адам керек. Сонан сол алу керек та соны теңдесе салу керек болады. Міне осындай надандықтың кесірінен біз көп нәрсені өзімізді өзіміз бағалап өзімізден танымаудан барып біз осыны қаншама қателіктерді жіберіп жатырмыз. Қаншама осындай бір қалыпты да ар соңымыздан ерген осындай қателіктерге ұрындырып жатырмыз. Оның ішінде енді қазір нақтылау айта берсек, ол біздің ата жолында жүрген қателіктеріміз шашымыздан да көп та. Оларды бірақ жүйелеп негізгі қайтадан қателіктерді айтуымыз мінекей, мына пәлен жем жасаған қателік, мына түген жем жасаған, оның атын аталып себеп тұр. Сол арқылы ол енді күнәсін білсе, жеңілденсе, соларды мойындап ең болмаса соны ол дүниеге ала кетпесе, әйтпесе ол қазір қиямет басталды, көбісі осы күнәсімен арқалап ол дүниеге өтіп кететін түрі бар мінекей. Осындай жағдай қазір міне ата жолының өз ішкі дүниесін бір бірімізді түземей, біз енді елді қалқып жүрміз, ата құдайдың қалған жұртқа жеткіземіз деу ол қате. Ал енді осы ата жолына берілген өзіміз ақын соған түзелмей, онан біз ел білгіміз қалпымыз білімді қауым құдайдан тікелей өздері хабар алып кетеді деген оның бәрі жалған. Ол мазһабшылар да тарихатшылар да құдайдан тікелей хабар ала алмайды. Олардың құдайдан хабар тікелей осы мына айнақпен құран арқылы ата жол жазбасында тұр. Осы мына біздің мына зікіріміз, мына хикметіміз, маңдай көзі ашу амалдарымыз келіп бәріге қосам деп тұр. Маңдай көз ашусыз ешқандай да пірің де, ешқандай ишаның да, дін ғұламасы да бола алмайды. Қазір сол маңдай көзі ашу жартылай маңдай көз, оның маңдай көзінің ашуының дәрежесі болады. Жартылай маңдай көз ашылып осы құрбанәлі ишан оны көріп, бірақ құрбанәлі ишанның оны ішкі дүниесі, таза дүниесі, әлі біздің мына көп шәкірттерімізден төмен, қамшалу керек, тазару керек. Сол кезде әрине ол кісінің рухани деңгейі көп, мына біздің дін ғалымдарынан жоғары. Бізге осы ата жолына үлкен бір себепші болады, бірақ оны түсіндіру қазір мүмкін емес. Өйткені біз арамызға қазір әбіліс кіріп алған, бізде тәкәппарлық, мен білем деген бар. Білмеймін деген нәрсе жалпы ілімді меңгеру білу үшін емес, білмейтінді білу үшін. Ол менің қазіргі осы меңгерген нәрселердің бәрі менің түк білмейтінімді түсіндіріп жатыр да, білмейтінімді. Егер білмейтінді ғана білетін болсам, сонда ғана адам осы мына ілімді меңгере алады, құдайға жақындай алады. Ал енді бәрінен артық білгіш болып кетсең, онда сен ол өзіңді тозаққа қарай тартып жатқаның болады. Яғни жындылардың ісін атқарып әулиесінің ұрпағына айналу, әулиесінің өзіне айналу деген ол оп оңай нәрсе. Осындай жағдайлар қазір арамызда қарама қайшылықты тудырған, бір бірімізге қарсылық туындырып жатқандардың бәрі осы білімнен пайда болып отыр. Білімді халықпыз және білімсіздіктен пайда болып отыр. Көбісі білімді оқуға құлқы жоқ, оқығанмен ол ішіне бармайды. Енді оны соның басқа жолдары бар дегенді ол түсіне алмайды. Оның жолы қарапайым қазақтың дәстүрі. Мінекей бір, яғни абай атамыз айтқан, бірінші ол алланы сүйіп, сосын адамзаттың бәрін сүйіп деп. Міне осындай адамзатты бәрін сүйіп, яғни махаббатпенен қарым қатынас жасау деген сөз ол енді біздің ұғымымызда өте ол терең.
соны біз меңгеру үшін, соны көрсету үшін осы бір-бірімізге махаббатпенен қарым-қатынас жасауды өз арамыздағы тәжірибеден өткізе білуіміз керек. Бір-бірімізді сыйлаудың жолын табуымыз керек. Оның ар жағында мақсат әрқайсысы ол енді елді қазір көбісімізге келетіндер айтады, мен енді елді қарықтасам екен дейді да, жұртты осы көтерудің жолын тапсам екен дейді. Бірақ қарасам өзінің ата басының әлі жеті атасын түгендей алмай жүр, жұртты мен әлі өз жеті атамды енді түгендегенмен де толық көтерілген жоқ, әлі қырық әруақ кезекте тұр деген хабар келді. Осы қызметім, осы халыққа осы айтып жүрген нәрселердің бәрі болсын, айналып келгенде мен өзімнің жеті атамды толық түгендей алмайтын болсам, ол бәрі мен ертең ақыретке барғанда тозақтық боламын. Мінекей ақыреттің сол тозақтық деген өтем, өйткені мен жеті атамның бір дәнімін, сол тұрған ағаштың бір бөлшегімін. Ол ағашқа су бармай, нәр бармай тұрса, сонда мен қалай өзімше бөлек бір жәннаттан нәр алатын боламын? Міне осыны әркім осыны ойланып, әрбір осы аққу сұңқар әуелі өз басын, өз тегін жоғалтқан түзеу керек. Бірақ енді ол оңай емес. Мен қазір осы тегімді өзім түзеп жатырмын. Осы мен ана бәйбішеме қазір сол қуат қосудың жолында жүрмін. Балдарыма рухани қуат беріп жатырмын, азық беріп жатырмын дегенмен ағайындарға қазір осыны әруақтан бас азық беруге себепші болып жатырмын дегенмен де оны қазір оны ақылмен ұғыну қиын. Оны қайта керісінше бір жаңағы қияли, яғни бір адасқан, бір қуып кеткен сол дүниеге солай болып көрінеді. Ол да бір жағынан ол жақсы, оған ешқандай ренжі болмайды. Өйткені естіген, біреу сені жамандаса көңілді бол деген, яғни бұл да алла тағаланың берген нығмет деп түсіну керек. Мінекей абайдың жалғыз деген осы. Абай атамыздың ол меңгеріп кеткен дүниесін біз әлі оннан бірінде әлі аша алған жоқпыз. Әлі жазыла береді, айтыла береді, оның бәрі айтылып жазылғанмен де оның бәрін амалын өткізу керек. Әрбір әулиенің, әрбір осы өткен біздің бабаларымыздың сол өміріне кіріп, сол арқылы ғана біз халыққа пәтуалы сөз айтамыз. Ал болмаса оқып алып, пәленнен естіп алып, сондай болып деген оның артында үні жоқ, пәтуасы жоқ, оның қуаты жоқ болады.